Енді үш бұл мысалын есімеге отамыз. Берді дастыда қауыс ішедегі амалларыны бәзірамыз. Қауыс ішедегі амаллар ішеде қан бірінші көпайтыр ұшын бәзірамыз. Бірінші іш. Сонгыра айрымы бәзірамыз. Икінші іш. Кейін қауыс ташқарсыдегі амалларыны бәзірамыз. Берді бөлу. Үшінші іш болады. Ва нұхайып, төртінші іш. Қошу амалын бәзірамыз. Шында қыр бірінші іш. Бір бүтін алтыдан бір, көпайтыру, бір тақсым икке. Біз бір бүтін алтыдан біріні, адды кәсі көрінішіне жазамыз. Алты, еті тақсым. Алты, көпайтыру, бір тақсым икке. Сұрат-сұрат еге, мақыраж-мақыраж көпайтырылады, еті тақсым он икке. Икінші іш, айру амалыны бәзірамыз. 5 таксын 9 айыру, 7 таксын 12. 9 бұлан 12-ге ұмуми мақырач 36 болады. 36-ны 9-ге бөлсек 4. Бірінші мақырачының сұратыға 4-ке пайтырылады. 36 бөліп 12-ке 3. Икінші мақырачының сұратыға 3-ке пайтырылады. 5-ке пайтыру 4. 20 минус 7 көпайтыру 3 20 тен минус 1 тақсын 36. Шында қыл қауыс ішедегі ифаданың қиматы минус 1 тақсын 36-ге тен болды. Енді бұру амалыны бәжарамыз. Үшінші еш. Минус 1 тақсын 36 бұру 5 тақсын 9 тен минус 1 таксым 36 көпайтыру, 9 таксым 5. Берді біз 36-дан 9-ны қысқартышымыз мүмкін. 9-ге бөлінады. 36-ның орнында 4, 9-ның орнында 1 қалады. Енді қалсы бөлген кәсілдерді көпайтырсек. Минус, сұратыда 1, мақыражда 4 көпайтыру 5, 20 болады. Енді қошу амалыны бәжарамыз. Төртінші іш. Минус 1 тақсын 20. Қошу 1 тақсын 3. 20 бұлан 3-ке ұмуми мақырач 60 болады. 60-ны 20-ге бөлсек 3. 60-ны 3-ке бөлсек 20. Бірінші кәсірдің сұратында минус 3. Көпайтыру 20, 20 кетейін. 17 сұратты, мақыражы 60. Шында қылып, берген ифаданың қиматы 17 тақсын 60 кетейін болды. Енді үш бұл мысалыны ішілейміз. Бұның үшін біз бұл мысалыны құйды кеше жазып одамыз. 42 бөлі 95 көпайтыру ады кәсірге кеттірамыз бұл кәсірін 14 қошу 3 17 қақсын 14 бұрыны көпайтыру көрінісі өзіміз көпайтыру кәсірін тезке арасы 5 тақсын 3 көпайтыру 2-ні 2 тақсын 1 деп өлсі мүмкін үшінші тезке арасы 1 тақсын 2 болады көпайтыру 14 көпайтыру 4, 16, қошу 3, 19, тақсын 4. Берді дәсілер бірінші 2 кәсірін көпайтыры, кейін 10-ге кейінгесін көпайтыры, үшін екін қысабылашымыз сау мүмкін. Лекен бұнда біраз бұл қиыр райыл, біз құйдегіше үйіл тұтамыз. Кәсірлерін қысқартырамыз. 95 білін 17, 17-ге қысқара, 95 білін 19, 19-ге қысқарады, 19-ды орнында 1, 95-ні орнында 5 қалады. 42 білен 14, 14-ге бөлінады, 14-ні орнында 1, 42-ні орнында 3 қалады. 3 ба, мақыраждегі 3 қысқарады. 5 білен, бұл 5-ні қысқартырамыз. Әне енді қолген сақларына
yozamiz. Teng. Suratda 17 ko'paytirib 1. 17 qoldi suratda. Makrajda 2 ko'paytirib 4 va 8 qoldi. Teng. 17 ni 8 ga bo'lsak, bo'linmada 2 qoladi, 1 qoladi. Demak, 2 butun 8 dan 1 javob bo'ladi. Ushbu misolni yechimiga o'tamiz. Dastlab qavs ichidagi amalni, ayro amalni bajaramiz. Demak, birinchi ish 1992.5-3 ayro 1990.2-3 3-2. Bu yerda biz quyidagi yo'llarni tutishimiz mumkin. Birinchisi, kasrlarni oddiy kasrga keltirib, keyin ayroni bajarishimiz mumkin. Yoki ikkinchisi, butun qismlarni alohida, kasr qismlarini alohida gruppalab yechishimiz mumkin. Ya'ni ikkinchi yo'l bizni oson maqsadga olib keladi. Biz butun qismlarni va kasr qismlarni gruppalab yechamiz. 1992 ayro 1990 qo'shib 3/5 minus 2/3 va ayirma 2 ga teng qo'shib va ayirma hisoblaymiz. Umumiy makhraj 15. Birinchi kasrning suratiga 3 ko'paytiriladi, ikkinchi kasrning suratiga 5 ko'paytiriladi. 3 ko'paytiruv 3 9 ayro 10 teng minus 1 minus 1/15 15 ko'paytirib 2 30 30 ayro 1 demak 29. Shunday qilib qavs ichidagi ifodaning qiymati 29/15 ga teng bo'ldi. Ikkinchi ish ko'paytiruv amalini bajaramiz. 29/15 ko'paytiruv 1 ko'paytiruv 29, 29 qo'shib 1, 30/29. Avval qisqartiramiz. 29 ga qisqaradi, 15 bilan 30, 15 ga qisqaradi. O'rinda 1, bu yerda 2 qoladi. 1, 1. Demak, kasrning surati 2 / 1, 2 ga